Қарашаның бірінен бері облыса жасөспірім жедел профилактикалық шарасы өтіп жатыр. Ертең аяқталады. Кәмелет жасына толмағандар жөндегі инспекторлар 11 күн бойы түнгі уақытта көшеде ойын-сауық орындарында рейд жүргізіп жасөспірімдердің бар жоғын анықтайды. Сазды полиция бөлімінің инспекторлары 9 күннің ішінде 40 шақты баланы ұстаған. Алтауы түнде ойын-сауық орталықтарында жүрсе, қалғаны түнгі сағат 10-нан кейін үлкендерсіз көшеге шыққан. Компьютерный клуб, ойын-сауық, PlayStation, сосын кинопарк, мега ойын-сауық орталығында, яғни 8-ге билет алып, ол сеанс 10:30-да бітеді, сол уақытта шығады. Мысалы, балалар ол аралықты есептемейді, заңда көрсетілмеген. Оннан кейін 10-ға дейін деп көрсетілген, оннан кейін жүруге болмайды. Олардың ата-аналарына бірінші рет ескерту жасалды. Жағдай тағы да қайталанса, ата-ана 3-тен 15 айлық есепті көрсеткішке дейінгі көлемде айыппұл төлейді. Жасын сұрамай жасөспірімді түн ішінде ойын-сауық орындарына кіргізген тұлғалар да әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ойын-сауық орталықтарында тексерген бақытта біздер кәмелетке толмағанда ата-анасын жауапкершілікке тартамыз, және 132-ші бап бойынша сол мекеменің жауапты адамды жауапкершілікке тартамыз. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 132-ші бабы 1-ші тармағы бойынша, яғни кәмелетке толмаған кірген бойда сол жерде жауапкершілік алатын мойнына, яғни күзетші болсын, администратор болсын, сол кісілерді біз жауапкершілікке тартамыз, яғни құжатын тексермей 18-ге толмағандарды кіргізгені үшін. Дәмханалар мен мейрамханаларда бұл күндері инспекторлардың бақылауында. Өйткені мұндай орындарда кәмелет жасына толмаған жеткіншектер даяшылық қызметте жүреді. Заң бойынша жасы 18-ге толмаса, бала түнгі сағатты 10-нан кейін жұмыс жасай алмайды. Мейрамханаларда жұмыс істейтін кәмелетке толмағандарда болады. Кәмелет жасқа толмағандарға жұмыс жасауға тыйым салынады. Тек күндізгі мезгілде 4 сағат қана жұмыс жасауға рұқсат етіледі. Түнгі мезгілде кәмелетке толмағандарға жұмыс жасауға тыйым салынады. Ондайда фактылар тіркеліп жатыр біздерге. Яғни мейрамханаларда кәмелетке толмағандардың жұмыс жасауы. Ондай кезде жаңағы мейрамхананың әкімшілігін жауапкершілікке тартамыз 132-ші бап бойынша, и кәмелетке толмағанның ата-анасын жауапкершілікке тартып айыппұл саламыз. 18-ге келмеген 10 бала кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына жеткізілген. Бұлардың қалада баратын жері жоқ. Ал үлкендері ішімдікке үйір, балалар бақылаусыз, тәрбиесіз қалған 5 отбасы қолайсыз ретінде есепке алынды. Инспекторлар сондай-ақ мектептерді аралап, құқықтық мәдениет жөнінде дәрістер оқып жүр. Бүгін нөмірі 51-ші гимназияның оқушыларына қазақстандық жасөспірімдердің құқықтары мен міндеттерін қала прокуроры Дана Достанова айтып берді. Гүлвира Сейтянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.